Петропавлда Заградовка ауылының жолын жөндеген мердігер ұйымға қатысты сот шешім шықты. Енді серіктестік 580 мың теңге айыппұл төлеп, сапасыз салынған жолды қалпына келтіруге тиіс. Бірақ компания мемлекеттік сатып алудан шектелген жоқ. Неге? Себебін аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлынан білейік. Заградовка ауылындағы жолдың жыры жылдың басында басталған. 6 шақырым қашықтықты жөндеуге бюджеттен 340 миллион теңге бөлінді. Қаңтарда құжат бойынша орнатылған 50-ден астам белгінің жоқ екені белгілі болды. Или повредили, или украли, да? Правильно. Вы говорите, с ваших слов? Да. Пишите, да. Точно? Да. Мы можем обращаться в полицию? Да. Это будет следствие? Конечно. С ваших слов? Конечно. Вы не боитесь, что... Нет. Не боитесь? Нет. Да? Нет. Точно? Нет. Вы видите, были и украли? Да. Бұл Есіл аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысы Қайрат Имантаев. Ол жол белгілері ұрланды деп құқық қорғау органдарына арыз жазды. Бірақ олар табалмады. Ауылда да көрдім деген тіржан жоқ. Шенеунік аяғасты айтқанынан айнып, жол белгілерінің болмағанын мойындады. Содан соң оның үстінен қылмыстық іс қозғалып тергеу басталды. Бірақ ештеңе дәлелденбеді. Основанием для принятия такого решения. Бұл шешімді қабылдауға келесі жағдайлар негіз болды. Кәсіпкер аударылған ақшаға жол белгілеріне тапсырыс берген, бірақ қыста орнат алмай кепілдік хат жіберді. Енді олар осы жылдың 31-ші мамырына дейін қойылады, сондықтан шығын расталмады. Жол белгілеріне қатысты тергеу аяқталғанша қар еріп көктем келді. Қызықтың көкесі сонда басталды. Жөнделген жол жарылып, жаңа асфальт ойылып қалды. Снег растаял, знаки упали. Они держались только ровно за счет того, что торчали в снегу. Елдің наразылығын тудырған жол қабылданбады. Бір қызығы тапсырыс беруші Есіл аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі 340 миллион теңгені мердігер ұйымның шотына түгел аударып қойған. Жолдың сапасы салынғанын сарапшылар да растады. Дефекты были выявлены. Жолдың жабындысы жарылып отырып қалған. Оның жалпы ұзындығы 1700 метр. Жолдың жиектері басқа материалмен нығайтылған. Дұрыс тегістелмеген. Сонымен қатар екі су өткізгіш құбыры мүлдем жоқ болып шықты. Сынның астында қалған тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысы Қайрат Имантаев ақыры мердігер ұйымды сотқа берді. Бірақ кеш, сот уақыттың өтіп кеткеніне байланысты оның өтінішін жартылай ғана қанағаттандырды. Бұл серіктестікті мемлекеттік сатып алудың қара тізімінен аман алып қалды. Талап етуші өтініш беру мерзімін өткізіп алды. Мемлекеттік сатып алу туралы заң бойынша кемшілікті анықтаған тапсырыс беруші 30 күннің ішінде шағымдануы шарт. Ал ол 5 айдан кейін арыз түсірді. Бұл шешімге осы негіз болды. Сот бұл іске қатысты тағы да жеке ұйғарым шығарды. Ол бойынша облыс әкімі мен прокурордың атына және де ішкі мемлекеттік аудит департаментіне осының бәріне жол берген Есіл аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысына шара қолдану жөнінде нұсқама жіберілді. Судьяның айтуынша мемлекеттік қызметкер жолды атүсті қабылдап жіберген. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев және Төлеген Иманов, солтүстік Қазақстан облысынан, хабар 24.